елбасы жарлығымен құрылған Лев Николаевич Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті жаратылыстану, техникалық және гуманитарлық ғылым салалары бойынша еліміздегі іргелі жоғары оқу орындарының бірі. Қолданбалы және инновациялық зерттеулерге зияткерлік әлеуетін жұмылдырған университет өз құрылымын заман талабына сай жаңартып келеді. Бакалавриат бойынша оқитындардың саны соңғы 3 жылда 12% көбейсе, мемлекеттік тапсырыс арқылы білім алатындар 23%, магистратурада оқитындар саны 140%, мемлекеттік тапсырыспен білім алатындар 165%, докторантурадағы ізденушілер саны 39% артты. Сондай-ақ Еуразия ұлттық университеті грант иегерлерінің оқу орнын таңдауы бойынша да еліміздегі жоғары оқу орындары арасында көш бастап тұр. Олардың басым бөлігі алтын белгі иегерлері мен республикалық және халықаралық олимпиада жеңімпаздары. Ғылыми лабораториялар мен ғылыми орталықтардың жұмысы бір жүйеге қойылған. Осындай ғылыми тәжірибелік құрылым, жаратылыстану, инженерлік техникалық, экономикалық әлеуметтік, қоғамдық гуманитарлық ғылымдар бағытында қызмет атқаруда. Бұл жерлерде Қазақстанға ғана емес, сондай-ақ шетелдерге де танымал 660 белгілі ғалымдар мен жас зерттеушілер 200-ден астам ғылыми жобамен айналысуда. Еуразия ұлттық университеті көп жылдан бері Еуропалық одақтың білім мен тәжірибені жетілдіруді мақсат ететін Erasmus Mundus бағдарламасының академиялық алмасу жобасына қатысып келеді. Бұл бағдарламаның грантын жеңіп алу бойынша да Еуразия ұлттық университеті Орталық Азия университеттер арасында алдыңғы шепке шығып, отандық жоғарғы оқу орындар арасында оқ бойы озық тұр. Осындай оң жетістіктері бар Еуразия ұлттық университеті 2013 жылы QS World University Rankings рейтингі бойынша әлемнің кеңінен танылған 400 үздік университетінің ішінде 303 орыннан көрінді. Білім беруді бағалау бағытындағы QS халықаралық компаниясы әлем бойынша құрылғанына 50 жыл толмаған 50 үздік жоғары оқу орнын анықтаған кезде Еуразия ұлттық университеті 32-ші орынға тұрақтады. Бұл рейтингке тамыды мемлекеттер арасындағы жалғыз жоғары оқу орны ретінде кіре алды. Оқу орны Қазақстан Республикасы президентінің Алтын Сапа сыйлығының 2012 жылғы иегері. 2013 жылы Еуразия ұлттық университеті білім беру қызметі мен сапасы бойынша ТМД сыйлығының жеңімпазы атанды. Еліміздегі тәуелсіз рейтингтің қорытындысы бойынша топ жарып, екінші жыл қатарынан бірінші орынды жеңіп алды.